Ерек стилі мен батыл образдар арқылы отандық шоу-бизнеске жаңашылдық әкелуге талпынып жүрген танымалдар жетерлік. Алайда өнер әлемінің жұлдыздары қаншалықты сән әлемінің заңдарына сай киінеді. Мұны отандық фэшн саласының майталмандарынан сұрап көрдік. Назарда 2019 жылдың атыз жылы ұшаруа. Жарқын, мынау Камшаттың образы қаншалықты сәтті шыққан деп ойлайсыз? Кама әдеттегідей елден ерекшеленіп жүреді. Не деймінді, жасыл шырша сияқты, әдемі. Ал сіз дизайнер ретінде бір нәрсені өзгертетін едіңіз ба? Мысалы ақ етіктің орнына жасыл етік таңдар едім. Неге жасыл? Ақ қазір тренд емес пе? Сөзсіз әдемі етік, бірақ тото лук жасыл болса әлде қайда жақсы болар еді. Еске салсақ, Камшаттың дәл осы көйлегі көптің көзіне түсіп, қызу талқыланды. Желідегі оқырман оны тым қысқа деп жақтырмай қойғанды. Леле, енді біз білеміз, сіз жұлдыздарды киіндіресіз. Ал енді мынау шулатқан образдар туралы не айтар едіңіз? Камшат Жолдыбаева. Мүлде ұнамайды, эстетика жоқ. Әдемі, әсем, талғамға сай болса, ұнайды дер едім. Ал мұнда шеттен шыққан. Нені өзгертетін едіңіз? Мен мұны мүлдем кимес едім. Камшат басқа киме бұл киімді. Ал Камшатқа бұл образды сіңілісі Алтынай тігіп берген болатын. Әпкесінің жеке стилисті атанған сылқым да сәнгерлердің талқысына түсті. Алтынайдың осы фотосессиясы шу шығарды. Ашық-шашық емес киімі. Неге біздің аудиториямыз сондай қарсылық білдірді? Меніңше бұл көре алмаушылық. Көре алмай дейсіз ғой? Да. Нені? Себебі ол әдемі, табысты, оның үстіне сұраныстағы сұлулардың бірі. Ал екінші образ. Алтынай. Фотосессиясы шу шығарды. Меніңше біз шығыс еліміз, тым ашық. Мен мұнда да эстетиканы көріп тұрғаным жоқ. Соңғы кезері Мәдина Садуақасованың сіңлілерімен жарыса фотосессия жасауды желетіп кеткені жасырын емес. Әсіресе оның мына суреті желіні шулатқан еді. Соңғы образ. Ашық-шашық емес. Мәдина Садуақасова. Бірақ көрермендерге ұнамады. Неге деп ойлайсыз? Нені өзгертетін едіңіз? Киімі Мадинаның дене бітіміне мүлдем сай келмейді. Біздің жұлдыздар көп жағдайда эпатаж жасаймын деп артық кетіп жатады. Бұл дұрыс емес. Үшінші образ Мадина Садуақасова. Неге ұнамады дейсіз? Ашық-шашық емес. Мына қара түсті алып бант кеудесін иықтарын үлкен қылып көрсетеді. Маған ұнамайды. Ол өте талантты әнші, бірақ мына образы көңіліме жақпады. Ренжімесін. Осылайша отандық сән саласының өкілдері өз үкімін шығарды. Келесі жолы ұятқа қалмас үшін жұлдыздар мамандардың кеңесіне құлақ асады деген үміттеміз.